концерт. Димаш Құдайбергеннің концерті. Бұның өзі шоу. Ең мықты бишілер жиналды. Барлық жаңа технологияларды қолдандық. Барлығы өте жоғары дәрежеде. Оны кіммен салыстыруға болатынын білмеймін. Шет мемлекеттерде стадиондарда концерттерімді беріп жүрмін. Бірақ өзімнің елімде, өзімнің үйімде концерт беру әлдеқайда ауыр маған. Бұл жобамен айналысып жүргенімізге жарты жылдан асты. Раз, два, три. Идем вальяжненько, плечики назад. Закадровый спектр пошел на шикарше. Так или? Чуть-чуть медленнее надо. Там все нормально было, только дергалось вроде. Плейбэк, отъезжайте назад на исход. Терминатор болып отырмын да, биттің ішінде от шығады. Ждали, чем... Я почувствовал себя звездой! Ну, наконец-то! Главного шоу этого лета... Осы жаздың әлемдік деңгейдегі ең басты шоуы. Біз осы процестің қатысушысы ретінде. Түрлі идеяларды ойлап, оны құрастырып, іске асырудамыз. Мен бұл жобаға жанымды, бүкіл күшімді салып жүрмін. Көп жұмыс деймін. Метроға келген кезде жұмыс барысында мен өзім ешкімге сенбей қалдым. Тіл табысқанда қалай береміз, өйткені мен қатты талапшылып кетемін. Біз сөзге де келіп те қалдық, сосын достастық. Біресе, жоқ, мен бұны жасағым келмейді дейді. Ал тағы бір кезде мен стадионға парашютпен түскім келеді дейді. Бұл мүмкін емес. Сен ол жерге тура түсе алмайсың. Адамдар жылдар бойы жаттықса да жарақаттан жатады деді. Спускаться.
Просто надо слушать. Жұлдыздардың айтқанын тыңдап, сіздің қалағаныңызды жасаймыз деу керек. Әрине, ең алдымен оның қалауын орындауға тырыстық. Әртіске сахнада барынша жайлы болу керек қой. Бұндай сахнада мен бірінші рет емеспін. Мен үшін бұл қалыпты жағдай. Бірақ бұл Димаштың концерті. Ол әлемдік жұлдыз ғой. Командамыз өте керемет. Ерекше бишілердің басы бір арнаға тоғысты. Мен бұл жерге қалай келдім? Коля телефон соғып, сен ен мұқтысың ғой, деді. Бәрі мінсіз шоу үшін бір номерді 100 рет қайталайсын. Димаш керемет билейді екен. Оған бір идея айтсаң, керемет идея екен. Мына жеріне мынаны қосайық, мынаны алып тастайық деп өз ойын қосып отырады. Концерттің режиссурасының біраз бөлігін өзім жасатқан болатынмын, өзімнің сұранысым бойынша. Вокруг тебя мучит, ты можешь как бы в этом сантиметрах радиус поработать. Я хочу отсюда убежать. Короче, это такой кишиш. Қазақ тілінде репертуарыма көптеген әндер қостық. Американың композиторларының әндерін орындайтын боламын. Маған арнайылап жазған. Әртүрлі стильде, рок та бар, поп та бар. Біз қазаққа өзіміздің ұлттық әндеріміздің де кейбір бөлігін рокқа жақын қылып, кроссовер стилінде жасап жатқан әндер бар. Концертті бірнеше блокқа бөлдік. Соның барлығына сәйкес киімдердің үлгілері дайындалып, Димаштың сахнада жүріп тұруына, қозғалуына барынша еркіндік беретіндей. Ну, кого будут здесь? Ну, в смысле, на кофточке, что если стык ванги, здесь еще снова. Шоудың өзі қалай айтсам екен, үлкен-үлкен пазлдардан тұрады. Біздің міндетіміз осы пазлдарды құрастырып, әдемі бір картина шығару. Мы как бы стараемся всегда использовать алдыңғы қатарлы озық технологияларды қолдануға тырысып жатырмыз. Бұл жоба дәл осындай мүмкіндіктерге жол ашып тұр. Бұл футбол стадионы болғандықтан аумағы өте кең. Трибуна оның жан жағы бар. Сол ішінде қосымша фил, дилей сияқты құрылғыларды қостық. Қазір бүкіл әлемде цирктің элементтері арқылы стадионда ұшу, оның әр бұрышынан түсу. Сонымен қатар, мультимедиа өте жақсы дамып келеді. Сонымен қатар, әр бір қойылым бір-біріне ұқсамайтын өзіндік этюдтары болады, өзіндік ерекшеліктері болады. Есть артисты, да, которые без декорации. Декорация болмаса, көрінбей қалатын артистер бар. Ал Димаш бос сахнаға шығып ақ, көрерменнің таңдайын қақтыра алады. Вот сделать все, что нужно. Это очень классно, когда әртістің ешкімге ұқсамағаны керемет жағдай. Ән айтады, билейді, барабанда ойнайды, домбыра тартады. Керемет. Алпысқа жуық мемлекеттен 10 мыңның үстінде адам келе жатыр. Оның барлығы да сол біздің елге деген құрмет, біздің өнерімізге деген құрмет. Сондықтан біз олардың барлығына да алғысымыз шексіз. Сіздердің арқаларыңызды мен қазір сақтап жүрмін. Рахмет.
see.